Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Қазақ халқы әлімсақтан мұсылман халық. Алланың бұйыртқан пайғамбарымыздың бекіткен бес парызын мүлтіксіз орындауға тырысатыны анық. Енді осы бес парыздың ішіндегі жаныңмен де, тәніңмен де, малыңмен де орындайтын ерекше құлшылықтың түрі бұл қажылық сапары. Аталарымыз аттың жалында, атаның қомында жүріп осы сапарды орындауға тырысқан. Ал қазіргі ахуалымыз қандай? Ұлы сапардың қыр-сыры туралы егжейлі, тегжейлі білеміз бе? Қажылыққа аттанған әрбір мұсылман қаперінде қандай қағидаларды ұстану керек? Біз осы және басқа сұрақтарды алдағы уақытта бірге талқылайтын боламыз. Таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы Астана қаласы Әлжан ана мешітінің бас имамы Асқар Әбітайұлы. Асеке, студиямызға қош келдіңіз. Әрбір мұсылманның осы армандайтын үлкен бір сапары, көп жағдайда бізде тек қажылықты мынау мүмкіндігі бар адам, малы бар, ақшасы бар адамдар ғана келіп, көптеген мысалы орта жағдайда мұсылмандар өздеріне төрт парызды ғана алып, бесінші парыз бізде бұл болмайды деп есептеп жатады. Тек қана байлардың баратын бір сапар сияқты ойлайды. Жалпы мынау қарапайым мұсылмандардың қажылыққа бару мүмкіндігі қандай жалпы? Бисмиллахиррахманиррахим. Қасиетті қажылық ол жалпы мұсылманға парыз құлшылық. Әрине, бұл жерде мал жағдайы жету деген шарты бар. Бірақ та бұл деген нәрсе мұсылманды қажылыққа барам деген ниетінен шегермеу керек. Ең бірінші пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтпақшы, иннамал амал бинният, амалдар ниетке байланысты. Кім ниет етсе, мақсат қойса, сол Меккеге рухани дайындалса, Меккені сағынса, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам жүрген жерін сағынса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламды сағынып, көрсем, жүздессем, сол жердің топырағын бассам деп армандап ниет етіп, ниетпен қатар қасиетті күндерде, қасиетті түндерде, қасиетті уақыттарда Алладан дұға жасайтын болса, Алла Тағала ол пендені жағдайы жоқ болса да жеткізеді. Ондайды өмірде жиі көріп жатамыз. Өйткені қажылық, яғни қажыға барған кісі ол Алланың қонағы дейді. Алла өзінің қалаған, сүйген, күнәсін кешіргісі келген пендені шақырады. Сондықтан бұл жерде пенденің өзінде ынта, ынтызар, бір сағыныш, сондай ниеті, ықылас күшті болса, Алла Тағала оны біреудің сыйлауы арқылы, біреудің қасына жолдастық ету арқылы, әйтеуір кез келген себеппен Алла Тағала өзі үйіне шақырып алады иншаллах. Енді егер оның ниеті дұрыс болмаса, оның қанша дүниесі болса да жете алмай қалуы мүмкін. Егер жетіп тұрса, ниеті дұрыс болса, дүниесі жоқ болса да олардың бұрын баруы мүмкін деген. Әрине, енді қаншама ол қажылыққа бір емес бірнеше рет баруға жағдайы жетіп асатын мұсылман қауымдар бар, бірақ та жүректерінде қажылыққа деген ниет, махаббат, талпыныс, дайындық болмағаннан кейін Алла Тағала оларға ол мүмкіндікті бермейді. Сондықтан ең бастысы қажылыққа деген ниет, мақсат, сағыныш адамның мұсылман жүрегінде болу керек. Керемет. Енді асеке, қажылыққа бардық дейік, сәті түсіп, мұсылмандар Алла қаласа лек-легімен осы әлемнің түкпір-түкпірінен ағылатын бір қасиетті орын. Енді ол жерге барғанда адамның көптігі, жүректің алқынысы, сағыныштың бағанағы өзіңіз айтқан бір арнаға тоғысқан жерінде оның да өзінің бір әдеттері бар. Шариғатымыз бекіткен, сол жергілікті жерлердің өзінің заңдылықтарымен бекіген. Осы жалпы қажылықтың әдебі, ол жерде ұстанатын басты ұстанымдар туралы айтып берсеңіз. Жалпы ғұламаларымыз айтады, бір амал қабыл болу үшін, Алланың разылығынан шығу үшін екі нәрсе шарт дейді. Ол бірінші ниет, жаңа жоғарыда айтқан, ниет Алла разылығы үшін болу керек. Атаға абырой, қажыгер болайын, қажы атанайын, қажеке болайын деген ниет емес. Алла разылығы үшін мұсылмандық құлшылығым деп бару керек. Екінші, әрине ол әдебі. Сол амалдарды шариғатқа сай орындауы. Яғни қажылық ол бір туристік, бір қыдыру, серуендеу, саяхат жасау емес. Ол қажылық кәдімгідей күш жігерді, нәпсімен күресті талап ететін сондай бір құлшылық науқаны. Осы жерде Құранда Алла Тағала айтады, сіздердің қайсы бірлеріңізге қажылық парыз болатын болса, яғни аятта фәлә рафаса уәлә фусуқа уәлә джидәлә фил хадж, ешқандай да тілден қателіктер, жаман сөздер болмау керек, талас тартысқа түспеу керек, жаман теріс қылықтар жасамау керек дейді. Яғни барынша мұсылман өзінің әдебін орындай білу керек. Сонымен қатар
қажылықтың үкімдерін тану керек міндетті түрде. Өйткені адамға намаз парыз болса, намаздың үкімдерін орындалу шарттарын білмейінше ол намаз қабыл болу екіталай. Сол сияқты кейде ол жаққа барғанда да көп қажыларымыз өте маңызды Арафа сияқты құлшылықтарды бір жай нәрсе сияқты көріп қалып жатады. Оның қажылықтың сүннеті бар, оның уәжібі бар, парыз амалдары бар. Осының бәрімен жете танысып, дұрыс орындауға мейлінше сауаттылықпен барған дұрыс. Енді біздің қажыларымыздың, өзіміздің еліміздің деп айта берейік, жыл сайын бір оразада да болады ол нәрсе, жыл сайын түсіндірсе де, жыл сайын жіберетін бір қателіктер болады. Діни басқарманың атынан жол көрсетесіз, жөн көрсетесіз. Біздің қажыларымыз көбіне жіберетін қандай қателіктер бар? Енді қателіктің бірінші себебі бұл қажылық адам өмірінде бір ақ рет кездесетін құлшылық болғандықтан кейбір нәрселері жатталмай қалады, кейбір нәрселер ұмытылып қалады, кейбір нәрселері осы жақта оқып, теориямен барғанмен де осы жерге барған кезде түсініксіздеу басқа нәрсе болып қалады. Көп жағдайда мынау ихрам мәселесінде қателеседі. Ихрам мәселесі деген сөз, яғни ихрамға ниет етіп кіргеннен кейін шариғатта істеуге болмайтын жағдайлар бар. Қарапайым, иіс су себу деген сияқты нәрселерде жаңағы көбі қателесіп жатады осы ихрам мәселесінде. Екінші, қажылықтың үкімдерін көп білмей жатады. Бір сүннет үкімі бар, парыз үкімдері бар. Оны орындамаса болмайды, қажылық парыз болмайды деп деген үкімдері бар. Соларды кейде танымай жалпылай істеп жатады. Сондықтан рет-ретімен жаңағы біліп, үйреніп, танып барған абзал болады. Қажылыққа барған кезде бірнеше күн кішкене ұмыра жасап, жаңағы тауап жасап, қағбада намаз оқып, қажылық күнін Минаға баратын күнді күткен кезде көбі жаңағы ынтамен, ықыласпен, сағынышпен барғаннан кейін бүткіл күштерін сол жерге сарп етіп жіберіп, анау жазықта, құмда болатын жерлерде, анау палаткіде болатын жерлерде күш жігерлері таусылып, суық тиіп, жаңағы кондиционердің суығына ұрынып, қажылықтың негізгі амалдарын әлсіздік танып қойып жатады. Сондықтан бұл жерде де қажы әр амалдың үкімдеріне қарай өтіріп, қырағы сондай бір байсалды халде қажылық жасаған дұрыс болады. Асеке, жалпы кез келген құлшылықтың бір шыңы болады. Мысалы, оразаның да бір қадір түні бар, әр аптаның бір жұмасы бар деген сияқты қажылықтың ең бір шыңы бұл Арафа. Пайғамбар салам өзі қажылық бұл Арафа деген. Көптеген мұсылмандар жаңа да айттық, әртүрлі кейбір қосымша сүннет болған амалдарға барам деп осы Арафаны жіберіп алады, я бос жіберіп алады, я ұйықтап қалады деген сияқты кейбір зор мүмкіндіктен айырылып қалып жатады. Осы Арафа туралы айтып өтсеңіз, қажылық. Иә, негізі қажылықтың өте маңызды орындалатын құлшылығы, жіберіп алмайтын құлшылығы, ол құлшылықтың әрбір секунды қымбат. Сағаты, минут емес, ол құлшылықтың секунды қымбат. Неге? Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: «Әл-хаджу Арафа» деді. Ол қажылық Арафа деді болды. Қысқа нұсқа айтты. Яғни Арафа жоқ па, қажылық жоқ деген сөз. Бәрін істеп келіп, Арафа істемей қалса, онда қажылықтың мән мағынасы жоқ. Келесі жылы қайтадан қажылық жасау керек болады. Енді осы Арафа соншалықты неге маңызды болды? Бұл жалпы адамзат тарихындағы Хауа анамызбенен Адам атаның табысқан жері. Адам атамен Хауа ана жәннәттен қуылған уақытта риуаят бойынша бірнеше жыл бір-бірін табалмаған дейді. Сол кезде Арафада бір-бірімен табысқан. Сондықтан Арафа деген сөз табысу деген мағынаны білдіреді. Арафа яғрифу деген етістіктен шығады. Яғни табысу, көрісу деген мағынаны білдіреді. Сол жерден адамзат баласының тарихы басталған. Сол жерден екеуі табысып, бесіннен ақшам намазына дейін Раббыларына жалбарынып, өйткені адамзат баласы бұл дүниеге сынақ үшін келгендігін білген Адам ата мен Хауа ана сол жерде Раббыларына жалынып, жалбарынып, қажетінің бәрін сұрап, ақшам намазына дейін дұға жасап, кейіннен Муздалифа деген сайға түсіп түнеген болады. Осыдан негізгі тарихы осыдан басталды. Кейіннен Ибраһим пайғамбар, одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл құлшылықтың ізін жалғастырып жаңартты. Яғни Арафада
сондай маңыздылығы соншалық, ол жерде Арафа күні де қасиетті. Арафа жер жағынан, мекені жағынан да қасиетті. Уақыт қасиеттілігіменен орын қасиеттілігінің біріккен жер. Сонымен қатар адамның өмірінде бірақ рет қана болатын жағдай негізінде. Бір адамның негізі Алла Тағала қазылықты бірақ рет парыз етеді. Демек адамның өмірінде бірақ рет сәті болатын жер. Сондай қасиеттілігінің жоғарылығы сол кезде парыз болған намаздардың өзін қосып оқу керек болады. Намаздың өзін сонда ысыру керек болады. Уақыты кірмесе де оқып бітіріп, Арафа құлшылығына кірісу керек болады. Сондықтан ол жерде негізі бесін намазын оқылғаннан кейін әркім өзі қыбласына қарап өмірлік, ахиреттік қажетін бәрін Алладан сұрау керек. Пендешілік күнәлары, ата-бабаларының күнәлары, бала-шағасы, зурияты, ұрпағы үшін, ел үшін, халық үшін, ахирет үшін, жан үшін, тән үшін бәрін сұрап қалатын жер. Қаншама миллиондаған қажыларымыз барып, өзінің амалын туралап, сол жерге ниетін туралап, бүкіл шарттарды орындап қайтады, бірақ ол қажылықтың қабыл болуын Алла біледі деп. Бірақ ғалымдардың айтуынша, бұның бір қандай да бір белгілері бар қажылық қабыл болғанның. Осы белгілер туралы айтасыз ба? Жалпы енді қажылықта әрине көп адам барады. Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху айтпақшы, көп адам қажылыққа келеді, бірақ оның біразы жай мұсафир үкімін алып келеді дейді. Сондықтан ол мұсафир үкімін алып келеді деген сөз, қажылыққа барып бір рухани ләззат көрмеген, тек қана жерін, суын, тауын, ғимаратын көріп қана келген сифатта болса, әрине бұл қиын. Сондықтан көп ғалымдарымыз қажылықтың қабыл болу белгісі оның бойында жан дүниесінде рухани өзгеріс болады. Пайғамбарымыз алсалам айтпақшы, хам қажылықты шынайы ықыласпен жасаған болса, анадан жаңа туған баладай күнәден пәк болады дейді. Бұл деген сөз, бұл хадистің жаңағы түсіндірмелерінде қажылықтан келген кезде сондай бір рухани өзгеріске түсіп, бұрынғыдан қарағанда Алланың парыздарына, пайғамбардың сүннеттеріне деген ұстанымдылығы, ықыластығы артып, Аллаға жақындай түседі пенде. Сөзін түзеп, жүрісін түзеп, өмірдегі ұстанымын түзеп, жауытқан табысының адал немесе арам екеніне мән беріп, үлкен бір әсерлі өзгеріспен келсе, бұл қажылықтың қабыл болған белгісі деп ғалымдарымыз айтады. Ал енді бұрынғыдай барып келген болды, келгеннен сол баяғы әуесіне салып, сол баяғы жарта сол күйінде ешқандай бойында, руханиятында, құлшылығында бір өзгеріс дамы болмаса, оны ғалымдарымыз енді өкінішке орай бұндай кісілердің көп қажылығы қабыл болмайды дегенде пікір айтады. Әрине, Алла Тағала онда да бұны кесіп айтуға болмайды. Алла Тағала мейірімді, мүмкін пендесінен кешірім етіп, иншалла қабыл етер. Бірақ бұл жерде бір түсініп кететін нәрсе, қажылығы ондай сипатта болып кетсе, қажылықтан кейін келіп тағы да осындай болып жүр деген сипаттарда ол қайтадан қажылық жасау керек деген үкім шықпайды. Ол бәрібір де фиқ үкімі бойынша қажылық парызы мойнынан түскен пенде болады иншалла. Бір рет жасағанда. Соның өзінде де мұсылман үшін үлкен табыс иншалла. Құранның өзінде не деп тұр? Мән истата минкум. Кімнің қажылыққа шамасы келсе, барсын деп тұр. Жолға жүруге шамасы келсе барсын деп. Көп адамдардың қажылық сапарына әсіресе біздің ағайындар бір базарлыға келетін жерде ойлайды. Сондықтан көп уақыты базарлаумен өтіп кетіп жатады жасыратын. Қажылыққа барған адам ағайындарына қандай нақты-нақты сыйлықтар алып келу керек болса алып келу керек деп ойлайсыз? Енді жалпы ол енді қазақтың қанына сіңген нәрсе, бір жерге барса құры қол қайтпау, әркімнің кәдесі деген нәрсе бар. Сыйлық беріп қазақ бір-бірін сондай жақын ұстайтын халық қой. Сол менталитетімізден, сол ұғымымыздан шығып жатқан нәрсе. Бірақ алайда барып базар аралап, ойдың бәрі сауда, не алсам деген нәрсе болып кетпеу керек. Оған бір күн жетеді. Бір екі күніңіз қайтар алды, мысалы қажылыққа 20 күн, 22 күнге барасыз. Кейде бір үлкен кісілерді байқаймыз, кетіп баратқанда базарға соғады. Шаршап барып, әйтеуір намаздарын оқып келіп, келе жатқанда тағы базарға соғады. Сөйтіп, әйтеуір базарда көресіз. Бұл енді қателік. Сондықтан ең бастысы ол жақтан ол құнды сыйлық
ол әрине зәмзәм суы, ол әлемде жоқ су, ол жәннәт бұлағы, ол пайғамбар саласыланы, ол Ибрахим пайғамбар, Исмаил пайғамбардан мұсылмандар қасетті су санап, сусындық көлеткен қасетті су, соны белінше молырақ алуға, соны көбірек жинауға мән беру керек. Сосын пайғамбарымыз саласыланның өз жақсы көрген ажуа деген қара құрмасы бар. Сол нәрсені алып келсе, нағыз сыйлық болады. Әрине, Құран алып келсін, әртүрлі мұсылмандық, орамал, әртүрлі нәрселер алып келуге болады. Бірақ та бұған негізі, фактически деп айтқан кезде, 1-2 сағат жетеді. Мединеге барған кезде, бір жаңағы сауда үйіне кірсеңіз, бәрін алып шығасыз. Ол бүткіл қазылыққа, ол жоспарды қою қадір болады. Аллаға шүкір, қазір тәуелсіздік алғалы елімізде қажыларды сол қасиетті сапарды мүлтіксіз орындауға қаншама қажылық компаниялар атсалысып жатыр. Әрқайсы әртүрлі қызметтер ұсынады, әртүрлі баға ұсынады. Қателеспесек, биыл осы діни басқарманың ішінен Тауаф атты жаңа қажылық компаниясы құрылып жатыр деп естідік. Бұл қажылық компаниясының құрылуына қандай бір қажеттілік туды және оның артықшылықтары, тиімділік жолдары қандай? Жалпы бас мүфти Ержан Қалыз Малғазұлының бастамасыменен биыл өзіңіз айтпақшы Тауаф Тревел, яғни Тауаф саяхат деген қажылық компаниясы діни басқарманың өзінікі болып құрылды. Бұл әлемдік тәжірибе. Кез келген дамыған мұсылман мемлекеттерінің өзінің діни басқармасының үлкен ауқымды компаниясы бар. Бұл жерде бірінші мәселе коммерциялық ұғымды жою. Бұл қажылық деген нәрсе рухани нәрсе. Адам барған кезде рухани сусындап, рухани бойын соған толтырып, барлық шариғаттың талабын орындап келетін жер. Сондықтан сол жағына көбірек мән беру. Екінші, қажыларымызды қадағалауға, қажыларға сапалы түрде шариғи қызметтер көрсетуге, сонымен қатар бір жерден жүйелеп қарауға, бір қол үшін беру керек болған жағдайда дереу соған қасында болуға деген сияқты әр түрлі зерттеу бойынша көптеген пайдалары болғандықтан осы қажылық компаниясы ашылды. Бұл жердегі мақсат бір материалдық мүдде емес. Бұл жерде біздің Қазақстан қажылары сияқты басқа Малайзия, Түркия сияқты мемлекеттерде бір компаниядан 5000-6000 адам барады. Бірақ қарасаңыз, бәрі бір жерде жатыр. Бәрі бір жерде бір дәрісті тыңдайды. Бәрі бір жерде бір хабарламаны естиді. Бәрі бір жерде намаз оқиды, бірге жүреді, бірге келеді. Сонда адам шығыны жағынан, тыныштық, қауіпсіздік жағынан да өте тиімді болады. Әлемдік тәжірибе жоғары сапа ғой енді. Жоғары сапа болғандықтан осы нәрсеге тұжырымды алып ашылды Аллаға. Енді мына біздің еліміздің мұсылмандарының бір артықшылығы, біз қажылықта сезінетін, бұл осы бүкіл мешіттердің бір діни басқармаға бағынып, және қажылық уақытында да осы өздерінің қажылық миссиясы муфтияттың ішінен құрылған діни басқарманың ішінен арнайы жұмыс істейді. Ол жердегі қажылардың жағдайы, ауырып қалып жатса оған жағдай, түрлі қиындықтарға түсіп қалып жатса, құжатын жоғалтып жатса деген сияқты бір өздерінің егесі бар екенін сезініп жүреді. Осы миссияның биылғы жұмысы жасақталып, жоспарлар жобаланып жатыр ғой? Иә, Алла қаласа ол миссия құрылады жылдағыдай. Бас мүфти Ержан Қажы Малғазұлының бастамасымен ол жерге дәрігер, әртүрлі журналистер, психологтар, қауіпсіздік мамандары, діни мамандар, фатуа беретін мамандар, тіл мамандары құралып, түрлі қажеттіліктерден құралып, арнайы осы қажылық қажыгерлердің жағдайын жасау үшін, солардың қасында бір қолдау үшін ол Алла қаласа. Қажылар ол миссиямен қалай хабарласа алады? Өзінің барған компаниясы арқылы шыға ма, әлде жеке шыға ала ма? Екі жағдайда да құқылы. Өзінің жеке компаниясы арқылы шықса да болады, немесе тікелей сол жерде жаңағы номер тарқатылады. Сұрақтарыңыз болса, мынандай номерге звондайсыздар. Кез келген адам сол жердің номерін алып, бір жерде кез келген уақытта звондап, осындай Қазақстан елінің қажысы едім, сіздер осы шариғат фатуа бойынша жауап бересіздер ме, мынандай жағдай болды десе, сол жерде маман сол ұялы телефонды қосып, соған тікелей жауап беріп отырады. Алла қаласа ол жүйеге қойылған нәрсе.
Асеке, бізге арнайы уақыт бөліп келіп, осы қажылықтың қырсырын, жалпы құлшылықтың ертеңгі бар жатқан қажылардың қаперіне түсінікті оңық тілмен жеткізіп, жатқаныңызға үлкен рахмет айтамыз. Алла разылығы үшін жасап жатқан істеріңізге жеміс тілейміз. Амин. Қадірлі көрермен, Алланың разылығын көздеп, қасиетті Меккеге сапар шеккен әрбір мұсылманның дұғасы қабыл, мұраты асыл болып, отбасы ошақ қасына аман оралуына тілекшіміз. Алла тағала дұға тілектерін қабыл етсін. Сонымен бүгінгі біздің бағдарламамыз тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.